Огайо штатына қарасты Дейтон қаласында жүздеген американдық атыста қаза тапқан марқұмдарды еске алу үшін жиналды. Жексен бүгіні осы штаттың 24 жасар тұрғыны Коннор Бетс қаланың орталығында азаматтарға оқ ашты. Салдарынан 9 адам мерт болып, 27 адам түрлі дене жарақатын алды. Шабуыл жасаған ер адам бұрын жидені киіп алып, қолында шабуылдайтын мылтық ұстапты. Полиция қызметкерлері атыс болғаннан кейін бірнеше минуттан соң қылмыскерді адам лықтылы түнгі клубқа кіреберісте атып өлтірген. Оның неліктен шабуыл жасағаны белгісіз. Сондай-ақ қаза тапқан күдіктінің көлігінен 22 жасар оның қарындасы мен сүйіктісінің мүрдесін тапқан. Мен қатты қайғырып тұрмын. Осындай жағдайлар жиі орын алғандықтан мұны қалай түсіну керектігін де білмей отырмын. Азаматтар қаза табуда, бұнымен қалай күресеміз. Огайоның Дейтонында қайғылы жағдай тіркелді. Өзге жерлерде де мұндай жағдай болады. Осы жағдайдан кейін құлдыраған кезеңде өмір сүріп келеміз. Бізді тек мейірім ғана құтқара алады. Коннор Бетс қаруды ғаламтор арқылы дүкеннен сатып алып заңды түрде қолданған. Қайғылы оқиға тіркелместен бұрын бірнеше сағат бұрын Мексиканың шекарасында орналасқан Техас штатының Эль-Пасо қаласында орналасқан сауда орталықтарының бірінде де атыс болды. Салдарынан 20 адам қаза тапты. Қылмыс орнында 21 жасар ер адам тұтқындалған. Ертеректе ол ғаламтор арқылы Техас арқылы Латын Америкасына басып кіреміз деп жазба қалдырыпты. Оқиға болған жерге азаматтар гүл шоқтары мен майшамдарды алып келуде. Әскери Глендон Аукли қаралы күннің батырының бірі. Ол жексенбі күні көрші супермаркетке сауда жасау үшін келген. Атыс даусын естіген тұста балаларды құтқарып, кейбір азаматтарды қауіпсіз жерге алып шыққан. Мен атқаруым керек дүниелерді орындадым. Мен бұның батырлы екендігін білмеймін. Маған қаһарман ретінде қарайды. Алайда мұның барлығының мәні басқада. Мен қаралмаған балаларды ойлап отырмын. Қайғыдан қан жұтқан отбасыларды ойлаймын. Қаза тапқан бүлдіршіндерді еске алу сондай қиын. Билік өкілдері Эль-Пасодағы атысты ішкі терроризм деп бағалайды. Шабуыл жасаған азамат өлім жазасын арқалауы мүмкін. Оқ ашқан қылмыскердің есімі Патрик Крусиус екендігі анықталды. Ол Даллас ауданында өмір сүрген. Гонконгта қызметкерлердің жаппай наразылық шарасына шыққандықтан жүздеген әуе рейстері кейінге шегерілді. Оның зияны өзге салаға да тиіп отыр. Соңғы аптада Қытай Халық Республикасының әкімшілік ауданында миллиондаған адам билікке көңілі толмай жаппай көшеге шығуда. Бұған себеп енгізілуі мүмкін экстрадициялау туралы заң жобасы. Жаңа заңнама іс қозғалған жандарды материктік Қытайға жөнелте алатын мүмкіндік беріп отыр. Қазіргі таңда гонконгтықтар Қытайлық компартияға көңілдері толмайтындықтарын жеткізіп, әкімшіліктің басшылығын отставкаға кетуін талап етуде. Ал жолаушылар шұғыл түрде жоспарларын өзгертуге мәжбүр. Әуежайға келгеннен кейін рейсінің кейінге шегерілгендігін білдім. Маған ешкім ертерек ескертпеді. Нәтижесінде барлығымен күтіп отырмыз. Көңіл күйім жоқ. Тамызда ұзақ уақытқа жоспарланған наразылық шарасы болмақ. Менің ойымша бұл ұзақ уақыт бойы наразы болған халықтың жанайқайы. Билік ештеңен жасамады. Түрлі мамандық иелері көшеге шықса да билік үн қатпады. Менің ойымша, наразылық шарасы биліктің атқарған жұмысының нәтижесі. Әкімшіліктің басшысы Кэри Лам қызметінен кеткісі жоқ. Оның орнына ол тәртіпті қалыпқа келтірмек. Жақында тілшілердің алдында сөз сөйлеген тұста наразылық шарасы өңірдің экономикасына нұқсан келтіргендігін тілге тиек етті. Дүйсенбі күні көптеген темір жолдар мен автобус станциялары жабық тұрды. Белсенділер кейбір отарбалардың жүруіне кедергі келтірді. Гонконгтың экономикасына қысым көрсете отырып, Кэри Ламға қысым көрсете аламыз. Ол Қытайдың экстрадициялау туралы заңнамасын қабылдамайтын болды. Енді ол қырсыға алмайды, себебі бұрындары Гонконгта мұндай нашар жағдай болмаған еді. Қаланың орталығында көп сағатқа созылған кептелістерді байқауға болады. Сондай-ақ әуежайға қатынайтын отарбада өз жұмысын тоқтатқан. Гонконг 1997 жылға дейін Британияның колониясы болды. Индонезияда 6,9 балл болған жер сілкінісінен келген шығын есептелуде. Жер асты дүмпуінен Ява мен Суматра аралдары зардап шеккен. Табиғаттың тосын сыйынан 4 адам мерт болыпты. Қаза тапқан жандардың саны 4-теу. Тағы да 4 адам түрлі дене жарақатын алыпты. 232 үй қирады.
Ақштың геологиялық қызметінің дерегі бойынша жер сілкінісінің эпи орталығы батыс явыдан 40 шақырым жерде болған. Сондай-ақ жер сілкінісін ел астанасы Джакарта мен өзге алып шақарларда сезінген. Үйлердің қабырғасы дірілдеп, дүкен сөрелерінен азық-түлік құлапты. Билік өкілдері геологиялық агенттіктердің дерегіне сүйене отырып, Индонезияда тағы да жер сілкінісі болады деп хабар таратуда. Оның қуаты 8,8 балды құрауы мүмкін. Жер сілкінісінен соң биіктігі 20 метр болатын цунами де орын алуы мүмкін. Тағы да жер сілкінісі орын алуы мүмкін. Күні бүгін орын алған жер сілкінісі табиғи апат кезгелген уақытта болу мүмкін екендігін көрсетті. Өңірдегі үйлердің жағдайы алаңдатарлықтай. Азаматтар қиын жағдайда қауіпсіз жерге көшуге дайын болу керек. Өткен жылдың қыркүйегінде Лусавели аралында болған жерасты дүмпуінің салдарынан 2000-ға жуық адам қаза тапты. Сондай-ақ желтоқсанда болған Ява мен Суматра аралдарындағы табиғи апаттан 400 адам көз жұмды. Иранның тұрғындары ұлттық валютадан 4-0-ді алып тастауға байланысты түрлі пікір білдіруде. Министрлер кабинеті деноминация бойынша жоспарды бекітті. Сондай-ақ Иранның ұлттық валютасының аты өзгермек, енді ол туман деген атауға ие болады. Бұрындары ол риал деп аталған еді. Олар бар болғаны 4-0-ді алып тастамақ па, осы арқылы өндіріс пен экономиканы дұрыстайтын жоспар ма? Олар осы қадамға түрлі елдер барғандықтан барып отыр. Менің ойымша оны ертерек жасау керек еді. Содан кейін міндетті түрде инфляция болады. Өткен жылы экономика американдық санкцияға байланысты тоқырауға ұшыраған еді. Реформаның жақтастары демонизация транзакциялар мен ақша аударымдарын жеңілдетеді деп есептеп отыр. Қазіргі таңда Иранда 1 доллардың бағасы 120 мың риалды құрайды. Сондай-ақ бұл қадам арқылы ақша банкноттарын басып шығару арзанға шықпақ. Алайда көптеген сарапшылар мұның ешқандай пайдасы жоқ екендігін алға тартады. Инфляция кезінде ұлттық валютадан 4-0-ді алып тастау ақымақтық. Бұл экономикада үлкен шығындарға алып келеді. Қазір мұндайға жол беруге болмайды. Қазіргі таңда инфляция 40%-дан асып жығылады. Екі жылдан соң банкноттардан тағы 1-0-ді алып тастауға тура келеді. Ақылда да мұндайға жол береді ме? Қазіргі таңда банк карточкасы жоқ ирандықтар сауданы қолма-қол жасап жүр. Иранда туман атты ұлттық валюта болған еді. Ол 1932 жылға дейін қаржылық операцияларды атқарып келді. Оңтүстік Корея дүйсенбі күні алдағы 7 жылдықта жергілікті материалдар, қосалқы құралдар мен құрылғылардың жасақтамалары мен зерттемелеріне 6 миллиард 480 миллион доллар инвестициялайтын жариялады. Осылайша аталмыш ел жапондық импортқа деген тәуелділігін қысқартпақ. Біз стратегиялық материалдарды жеткізуші елдердің диверсификациясын жүргізудеміз. Бұған дейін жұма күні Жапония Оңтүстік Кореяны жеделдетілген экспорт ережелері жүзеге асатын елдердің тізімінен алып тастаған болатын. Қос ел арасындағы шиеленіс өсуде. Шілде айында Жапония Оңтүстік Кореядан импорттайтын микрочиптерді өндіру материалдарын тексеру ережелерін қатаңдатқан болатын. Бұл Apple секілді технологиялық алыптарға деген жеткізуші желілеріне қауіп төндірді. Бұдан былай Оңтүстік Корея чиптер, мониторлар, батареялар, автокөліктер мен өзге де өнімдерді өндіруге арналған құрылғыларды өндіруді бастағалы отыр. Біз дағдарысты құрылғылар өнеркәсібін өндіру мүмкіндігіне айналдырғымыз келеді. Барлығы жапондық оккупация кезіндегі мәжбүрлі жұмыс құрбандарына қатысты мәселе төңірегінде туындаған болатын. Өткен жылы Оңтүстік Корея соты соғыс жылдары еңбек етуге мәжбүр болған адамдар мен олардың туысқандарына жапондық компаниялар өтемақы төлеу қажет екендігі жайлы шешім қабылдаған болатын. Бұған жауап ретінде Жапония бұл мәселе 1965 жылғы келісім аясында өз шешімін тапқандығы жайлы жариялады. Come on.
Мысырда ғасырда алғаш рет Тутанхамонның ағаштан жасалған алтымен жылатылған табыты қайта қалпына келтірілуде. Ол патшалар жерінен үлкен мысыр мұражайының шеберханасына жеткізілген. Мысырдың ежелгі заттар істер бойынша министрінің сөзінше сартафакт тым берік емес. Сартафакт бір апта бойы карантинде болған. Бірнеше күн бұрын үш аптаға созылатын залалсыздандыру басталды. Біз қайта қалпына келтіру жұмыстарына 8 ай қажет болады деп жоспарлап отырмыз. Бұған дейін Мысыр билігі табыттың оладағы ылғалдылық деңгейінен бұзыла бастағанын хабарлаған болатын. Мамандар сонымен қатар Тутанхамонға тиесілі өзге де бұйымдарды қайта қалпына келтірмек. Бұл құнды бұйымдардың барлығы келер жылы ашылатын ұлы Мысыр мұражайының жәдігерлері болмақ. Тутанхамонның мазарынан табылған 5000 ойын бір жерде орналаспақ. Мұнда Тутанхамонның 6 әскери арбаларын көтереміз. Бұған дейін кейбіреулері Каирдегі Мысыр мұражайында тұрғызылған болса, кейбіреулері Луксорда, ал қайсы біреулері әскери мұражайда орналасқан еді. Тутанхамон моласы 1922 жылы британдық археолог Говард Картер тапқан болатын. Содан бері ежелгі Мысырға деген қоғамның қызығушылығы артты. Тутанхамон 3300 жыл бұрын ел билеген. Ол билік тізгінін 10 жасында еленіп, 19 жасында көз жұмған. Француздық зерттеуші Фрэнки Запата Ламашты флайборд көмегімен бағындырған айтып көзіне жас алды. Ол алғаш рет шығанақ арқылы реактивті қозғалтқышы бар тақтай арқылы ұшу өткен. Бұл жетістікке қол жеткізу жолында Запата мен оның командасы 3 ай уақыт жұмсапты. Біз бірнеше жылды соңғы секундқа жеңіске жету үшін жұмсадық. Мен үшін бұл үлкен сәттілік емес, еңбек. Жағдайларда біреулер үміттерін үзеді, алайда біз күш-жігеріміз барда ешқашан күдер үзбедік. Ұшу Калелеге жақын жерде басталды. Зерттеуші 35 шақырымды 22 минуттың ішінде бағындырған. Жарты жолда ол жанында жүрген кемеге қонып, жанармай құйып алыпты. Запата Дувр маңында саяхатын аяқтады. Менің денемнің барлығы ауырды. Мен сәл баяулатқым келді, дегенмен жылдамдықты қосуға бел будым. Бене бір керосинмен біткелі жатқандай сезініп, сағатына 20 шақырым алғанда жартастардың тезірек жақындай бастаған байқадым. Ламашты ұшып өту үшін француздық азамат 25 шілде күні алғаш рет талпынған, алайда жанармай құю үшін тоқтаған сәтте дебеттеңдік жоғалып суға құлаған. Бұл жол Запата үлкенірек кеме таңдапты. Ұшу барысында оны үш тікұшақ пен бірнеше кеме бақылаған. Флайборд не үшін қажет? Бұл болашаққа алғашқы қадам. Блери ұшағы Аэробус А380-ге ұқсас болғанмен бір қадам ілгері болатын. Запата 14 жыл бұрын су флайбордын ойлап тапса, 2016 жылы Flyboard Air пайда болды. Аталмыш платформа керосинде жұмыс істейтін 4 реактивті қозғалтқыштармен жасақталған. Өткен жылдың соңында француз әскері зерттеушіге Flyboard-ты әскери бейімдеп жасау үшін 1,3 миллион евро бөлген. Мына спортшылар бір қарағанда саябақта таңғы уақытта жүгіріп жүрген секілді көрінуі мүмкін, алайда олар Нью-Йоркте Джамай кварталында әлемдегі ең ұзын ультрамарафонды жүгіріп өтуде. Қашықтық ұзындығы 3100 миль. Бұл дегеніміз 4988 километрді құрайды. Спортшылар шеңбер бойынша жүгіруде. Бұл марафон өзін-өзіне жетілдіру деп аталады. Қатысушыларға марафонды жүгіріп өту үшін 51 күн беріледі. Биылғы жылы финляндиялық шеберлер жеңіске жетті. Ол 3100 миль қашықтықты 47 күн 1 сағат 39 минут және 34 секундта жүгіріп өткен. Ол орташа есеппен күніне 104 километрді бағындырған. Ұйқың қанбайды, шаршайсың, оның үстіне ыстық ауа райы шаршатады. Сонымен қатар бір квартал бойымен күніне 17 сағат жүгіру керек. Желаяқ аталмыш марафонында алғаш рет жеңіске жетуде. Оның қанжығасында 8 жеңіс бар. Сонымен қатар ол әлемдік рекордты орнатушы. Бірде ол осы қашықтықты 40 күн 9 сағатта бағындырған. Жүгіру жігерді, жылдамдылықты күшті талап ете, темпті дұрыс реттеу қажет. Жүгіру марафонының негізін Үндістанның Шри Чинмой деген азаматы қалаған. Қашықтықты бағындыру үшін шеңберден 5658 рет айналу керек.